Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы препроцессор директивалары. Шоспар. 1-інші include директивасы, 2-інші define директивасы, 3-інші if шартты компиляция, 4-інші компилятор хабарламалары, 5-інші макростар. жалпы компиляция процесі өте күрделі процесс болып табылады ол бірнеше кезеңнен тұрады ең алдымен бұл препроцессордың жұмысы компиляция кодын орындамас бұрын препроцессорға командалар беруге болады мысалы файлдарды қосу мәтін ауыстыру шартты конструкциялар және тағы басқа сонымен қатар препроцессор кейбір макростарды орындай алады енді осы препроцестордың директиваларына тоқталып өтейік бірінші директива ол include директивасы include директивасы скетчке кітапханаларды қосу үшін қолданылады бұл ә, си тілінің көптеген стандартты кітапханаларына және арнайы ардуин үшін жазылған кітапханаларға қол жеткізуге мүмкіндік береді кітапхананың атауын тырнақша белгісі арқылы жазуға болады немесе үшбұрышты жақшамен де жазуға болады мына жерде бірнеше мысалдар келтірілген яғни кітапханаларды скетчке қосу келесі директива бұл define директивасы Define бұл ыңғайлы директива программа компиляциядан өтпей тұрып тұрақтыға атау беруге мүмкіндік береді бұл директива мен анықталған тұрақтылар жадыдан орын алмайды сондықтан мұндай тұрақтылар программа текстінің оқылуын ыңғайлы ету үшін қолданылады жазылу синтаксисі решетка define тұрақтының атауы көрсетіледі және мәні көрсетіледі бұл жерде бір ескерту бар Define сөзінің алдында решетка символы міндетті түрде қойылады яғни ол барлық препроцессор директиваларының алдында қойылады және бір ескерте кететін нәрсе соңында нүктелі түр белгісі қойылмайды мысалы міне define let pin тұрақтысын анықтадық мәні үшке тең соңынан нүктелі түр белгісі қойылмайды сонымен қатар тұрақтының мәнін теңдік белгісі арқылы да меншіктеуге болмайды мұндай жағдайда да программа қате береді Define қызметші сөзінің define preprocessor директивасы арқылы тек қана тұрақтыларды анықтау емес Сон, сонымен қатар басқа да қызметтерді орындауға болады мысалы қандай да бір символдар ретін басқасына ауыстыруға болады мысал ретінде қарастыратын болсақ мына жерде define motor speed елу командасын жазсақ программа кодында кездесетін motor speed сөзін елу цифрымен алмастырып шығады егер де motor speed сөзінен кейін яғни алғашқы символдар жиынтығынан кейін ештеңе жазбаса, онда олардың барлығын бұл символдар тізбегін түгел программа кодынан өшіреді сонымен қатар ғым, Define көмегімен макрофункцияларды да құру мүмкіндіктері бар define директивасының қызметін болдырмау үшін Undef директивасы қолданылады кейбір жағдайда осы Undef директивасын қолдану ыңғайлы болып саналады If шартты компиляция шартты компиляция программалауда қуатты құралдардың бірі болып табылады оның көмегімен код компиляциясы қызметіне қатысып оны әмбебап етуге болады шартты компиляцияның директивалары мыналар бірінші if – егер if-def – егер анықталған if-and-def – егер анықталмаған else – әйтпесе elif – әйтпесе егер and-if – шарт соңы және defined анықталғандығын тексеру шартты компиляцияның көмегімен микроконтроллерге жүктелетін программа кодының белгілі бір бөліктерін компиляцияға қосу немесе компиляциядан ажыратуға болады мына жерде мысал келтірілген яғни қолданушы үшін баптау мысалы яғни шартты компиляция көмегімен таңдалған кітапхананы қосуға болады өзіміз таңдаған кітапхана номерін мысалға бірінші екінші немесе үшінші төртінші деп өзіміз компиляция процесіне араласуымызға болады компилятор хабарламалары хабарламалар ә, шығару үшін ардуинада Pragma message директивасы қолданылады мына жерде мысал түрінде ә, Hello хабарламасын просто экранға шығару жай ғана хабарлама шығару скетчі мысал ретінде көрсетілген нәтижесімен көрсетіліп тұр басқа да хабарламаларды шығаруға болады макростар препроцессорда программа кодында қолдануға болатын бірнеше макрос түрлері бар солардың кейбіреулеріне тоқталу тек. бірінші фанк және фанкшн екеуі бір біріне ұқсас қызметтері бірдей макростар болып саналады бұлар өзі орналасқан функцияның атауын символдар массивы, яғни жолдар түрінде қайтарады егер мысалға қандай функция болсын кез келген бір функцияның ішіне осы фaнк макросын жазатын болсақ сол өзі қолданып тұрған функцияның атауын экранға шығарады date келесі макрос date компиляцияның орындалу мерзімін қайтарады яғни келесі форматта шығарады бірінші айы күні жылы мысалы сентябрь он екісі және екі жыл тайм макросы компиляцияның уақытын қайтарады яғни компиляцияның орындалып жатқан уақыт мерзімін қайтарады келесі форматта шығарады бірінші сағаты минуты секунды кәдімгі стандартты формат келесі макрос файл және base файл. бір біріне аналықты макростар болып саналады ағымдағы файлға толық жолды қайтарады яғни ағымдағы файл орналасқан бумалар арқылы маршрутын көрсетеді келесі макрос лайн макрос шақырылып тұрған жол номерін қайтарлады яғни осы өзі шақырылып тұрған жол үшінші жол болса үш бесінші жол болса бес деген сияқты цифрлар жол жол арқылы жолдың номерін қайтарады келесі макрос түрі каунтер каунтер нолден бастап мәні бірге артып отыратын сандарды қайтарады мысалы Ә, бір рет жазсақ контер ә, макросын нольді қайтарады екінші рет қайталап жазсақ бірді қайтарады осылайша мәні бірге артып отырады жалпы ә, осы препроцессор директивалары ардуинада программалауда қолданылады ә, яғни біз компиляцияның алдын препроцессор деп отырғанымыз компиляцияның алдында орындалатын әрекеттер ә, осы функцияларды арнайы макростарды арнайы директиваларды программалау барысында қолдана аламыз әдеттегідей қолданылған әдебиеттер тізімі назарларыңызға рахмет сау болыңыздар